кәдімгі кинодағыдай өз даусымен сөйлемейді. Ты живешь уже жизнью того, кто в тебя селился. Екі айдың ішінде сондай өзгеріп, басқадан болып кеткен. За короткое время происходит распад, развал личности. Внутри уже как клетка, как тюрьма, да, из которой ему никогда не выбраться. Я вижу то, что люди видят в кино. Обычно я это с молодости видел постоянно. Жан тәні ауыратын адам өте көп. Өте көп. Көбісі почти жан. Жындықанада адам қорқады ғой. Бұрын көрмеген, білмейсің оның не екенін. Жындықанада ол только тек қана анандай жындылар жатады деп. Сондай қорқыныш қой адамда білмегеннен кейін. Уже 6 классқа көшті кейін класс жетекшісі келіп айтты. Көктемгі каникулда. Сол уақытқа дейін созып келдік. Партаға отырғызып. Bir кезде келіп айтты, сіз баланы психиатрға қараттыңыз. Мен енді мектепке ала алмаймын деді. Бұл кезде балаңыз қанша жасқа келген еді? 13 жасқа келді уже. Соғанға дейін өзім қорқып, ең бастысы ешкімге айтпаймын ғой. Мына бала осылай ауырды деп. Өзім де шаршадым, содан кейін қорқа-қорқа дәрігерге апардым. Енді ұзақ уақыт сол төсекке таңулы жатты, себебі бұл өте қатты көтеріліп кеткен. Медицинаның тілімен айтқанда буйная была. Шу өте көп, өзі кішкентай болды бітпей. 500 миллиграммға дейін доза қосады. Сіз білесіз бе не екенін 500 миллиграммның? 50 миллиграмм адам көтере алмайды мысалы, мынандай кезде, или 100-ді. Мына балаға 500-ге дейін қосады. Тасылады. Ұйықтайды, үстіне еще уколы бар, тағы дәрісі бар. Тәбеті жақсы ана дәрін ішкеннен кейін. Важно, чтобы люди понимали, что значит психотропные препараты. Да, конечно, все лекарства имеют осложнения. Никто не говорит. Вот. Но лекарство, оно лекарство, если его правильно применяют. Мне важно сказать, что такое вообще, что такое психотропное. Это питающий психику препарат. Это же питающий психику препарат. Ну, довольно-таки нам назначили очень хорошие антипсихотики, они последнего поколения идут. В принципе, они очень хорошие, я ничего не могу сказать. Но у них есть побочные эффекты, которые, к сожалению, они не у всех, но у нас они проявились, и мы меняли препарат. Сіздің қызыңызбен, жаңа балаңызбен үйіңіздегі жағдай қандай? Мысалы, үнемі 24 сағат бақылауда ма, жоқ әлде бұл бір ерекшелік жаңа уақыттың ара-тұра белгі беріп тұра ма? Да, она под контролем. Она под контролем. Да, она под контролем. Можно сказать, да, постоянно находится сейчас в данный момент, да. Ал дәрігерлер бұл жағынан не айтады? Ол кісілер тек қана дәрі-дәрмек. Нет, это не получается так, что она сидит дома все время. Естественно, что мы выходим, мы гуляем. Она ежедневно, у нее прогулки по парку. Она ходит, гуляет. Потом мы ходим в бассейн. Там 2 раза в неделю мы ходим в бассейн. Тоже семейно ходим, да, в бассейн. Ходит, как обычно, с нами всегда в магазин она ездит. Но, правда, мы давно в театре не были, потому что немножко побаиваюсь в театр с ней сходить. Она очень любит театр. А так она сама, я же вам говорила, творческая личность, она дома, она рисует, да, она очень много рисует. И, по настроению играет на пианино, конечно, еще. Ребенок сам очень музыкальный, она очень много поет. Я еще хочу тоже добавить, наверное, чтобы все-таки люди, все-таки, которых такой которые встретятся с таким недугом, да, у близких, чтобы они все-таки обращались к официальной медицине, не тянули. Потому что иногда, конечно, можно время упустить на самом деле. На ранних самых стадиях там можно повернуть это заболевание полностью. Поэтому, конечно, хочется, чтобы люди об этом знали. Ондай кезде әлгі, емшіге апар дейді, ойлайсың, бұндай ауруды білмегеннен кейін. Емшілерге, имамдарға, шарлатандарға ешқашан апармаңыздар. Олар көмектеспейді. Ешқашан көмектеспейді. Себебі осының бәрі басымнан өткен. Қазақстанның 4 түкпіріне апарған менмін. Жазып баламды ауруынан деп. Сондықтан сіздер шатаспаңыздар, қателеспеңіздер. Бұны тек медициналық жолмен, дәрілермен ғана емдейді. Дереу апару керек дәрігерге. Бірақ өкінішке орай ешқандай ата-ана дереу біле қояды деп ойламаймын.
Шизофренияның енді себебі дегеніміз этиологиясы дейміз біз ғылыми түрде. Бұл бәрін толғандыратын және өте өзекті сұрақ мына психиатрия саласында. Бұл әлем бойынша өте өзекті сұрақ. Және сол себептен мен кейде күліп жауап беремін. Мен егер бұл сұраққа нақты жауап бере алсам, онда мен Нобель сыйлығының лауреаты болар едім. Әрине, қазір теориялар өте көп. Ең негізгі теория бұл мына генетикалық теория болып табылады қазіргі таңда. Және әлемде әртүрлі мақалалар шығып жатыр. Қазақта шизофренияның генін біз шығарғымыз келді және оны тауып алғымыз келді. Бірақ ол да зерттеулер өзінің түбегейлі былай қорытындысын таппады. Себебі ол жерде геннің ішінде әртүрлі локустар бар. Сөйтіп оған үңіле беру керек. Ол тек мына жаңа біздің қазақ психиатриясының ғылымының бастамасы деуге де болады. Сол себептен бұл әлем бойынша бүкіл ғалымдар оған әлі толығымен жауап берген жоқ. Попробую по-простому, да? То есть Творец создал весь этот мир и создал нас, но на самом деле мы все являемся его частью. То есть мы многоуровневые существа, разноранговые, скажем так, души, которые приходят сюда чему-то научиться. И у каждого свое. Когда человек прорабатывает свое подсознание, своя душа у него исцеляется, мозги у него становятся в правильное положение, и человек становится той личностью, которая изначально задумывалась вообще с самого начала. Шизофрения не существует? Она существует, но это какой-то небольшой процент, в принципе, тех шизофреников, которые реально вот просто в них нету демонов, они просто, может быть, повреждение мозга какое-то или что-то наследственное. Но это какой-то очень маленький процент. На какой-то волне человек находится, он видит каких-то демонов, он с ними даже как-то общается, но вот это, считайте, что это какая-то волна, да, на которую он настраивается, и потусторонний мир он начинает видеть, слышать, чувствовать. Вот эти препараты заглушают эту волну, перебивают, и он как бы уже не видит, не слышит ничего. И человек становится обычным человеком. Может быть, для него это и лучше, кто знает. Эту болезнь, ты ее не победишь. Действительно, на самом деле, ее мало кто побеждает, а с ней можно просто жить. Можно учиться, работать, заводить семью, да, заводить отношения, да. Но для этого вот нужна воля со стороны больного человека, нужна надежда и должна быть цель, самое главное. Он должен к чему-то стремиться. Мозг человека, он вообще непредсказуемый, и он вообще не изучен абсолютно еще. Поэтому это никто не может вам дать никаких гарантий, ничего не может дать. Это вот как Всевышний распорядится, так и будет. На принятие ушло очень много времени. Можно сказать, до недавнего времени. Да, я принимала болезнь, я ее только приняла, эту болезнь. И сейчас вот я смотрю как бы с оптимизмом тоже. Вот я хочу сказать, да, что не надо нацелиться на то, что вот эту болезнь ты ее победишь. Просто можно с ней рядом сосуществовать. Жить своей жизнью, она есть параллельно. Будут, например, параллельно голоса и видения, да? Даже есть же вот фильмы, вот есть голливудские, да, я помню, сняли, по-моему. И просто он на это не обращает внимания. То есть получается, фокус внимания, когда уходит полностью на это, на болезнь, да, то в болезни, как говорится, и останешься. А если фокус ты переведешь, вот найдешь себе цель, проявишь волю, будешь жить с надеждой, то я думаю, что эту болезнь можно, хотя бы с ней вот жить полноценно, как бы тоже можно жить. Почему не лечится? Почему опять вот так неосведомленность? Лечится. И есть формы, которые не тяжелые, которые легко излечимы, снимаются обострения, поддерживающие при необходимости терапии. Есть тяжелые формы, которые приводят к быстрому изменению личности, разрушению личности. Есть тяжелые формы, конечно, там сложнее, труднее лечить.
шизофрения диагнозын алсақ, бұл созылмалы аурулар қатарына жататын диагноз. Ол емделу ықтималдылығы өте төмен аурулар. Не үшін біз онда оларды емдейміз? Егер ол емделмесе, онда несіне біз дәрілер береміз? Не үшін біз соншама қыруар дәрігерлердің, медбикелердің еңбегін заяға кетіреміз? Бізде ремиссия деген түсінік бар. Науқастың симптомдарсыз, яғни қалыпты адам сияқты деңгейі, ешқандай симптомдарсыз қоғамның бір бөлшегі бола алады. Және болашақта мүмкін оны қоғамның ішінде, тіптен оның шизофрения диагнозы бар ма, жоқ па, оны ешкім анықтай алмайды. Тек дәрігер-психиатр анықтай алады. Шизофрения ауру бар ма, жоқ па, ол тура сондай қоғамның бір бөлшегі. Конституция бойынша оның тура сондай құқықтары бар. Сол себептен біз оны шектей алмаймыз. Және болашақта біз оны шектесек, бұл одан әрі адамдардың стигматизациясына алып келеді. Тіптен қазірдің өзінде бізде өкінішке орай стигманың деңгейі өте жоғары ғой. Қоғамның ішінде ол әп-әдемі жүріп еді, бір кезде ол туралы, міне ол шизофрения диагнозы бар екен. Сөйтіп оған біздің халық қалай қарайды? Ала көзбен қарайды ғой. Сол себептен өкінішке орай мына стигманы біз басуымыз керекпіз. Шизофрения ауруымен ауыратын науқастар, егер олар дер кезінде жақсы ем қабылдап, психиатр дәрігердің бақылауында болса, онда олар қоғамның тура сондай бөлшегі бола алады. Кәдімгі қарапайым адамдарымыз сияқты. Мысалы, қант диабетімен ауыратын науқастар, мысалы 10 жыл жақсы емделіп келіп, 10 жылдан кейін дәрісін ішпей қойса, 10 жыл бұрын қалай болды, тура сол деңгейде болады. Қан қысымы бар науқастар, сен 100 жерден ақылды кардиолог бол, 100 жерден ақштан, Еуропадан ең мықты кардиологтарды шақыр, егер науқас дәрілерді ішпесе, ешқандай нәтижесі болмайды. Сол себептен бұл бүкіл созылмалы ауруларға қатысты нәрсе. Басқа емес осы диагнозға бір жұмыс қарастырса. Ең болмаса түске дейін барып келетін, ең болмаса орта болса араласатын, сөйлесетін. Екеуміз ғана маған өте қиын, өте ауыр. Тек ол жұмыс кішкене ақылы болса. Ақшасы төленетін жұмыс. Мүмкіндігінше ақылы жұмыс болса. В рамках этой проблемы стигмы мы мало способствуем его лучшей адаптации. Отсюда должны быть реабилитационные центры. Вот сейчас часто мы говорим в последнее время о том, что у нас плохо поставлена реабилитационная служба. И в психиатрии, и в других отраслях тоже. Помочь ему найти новую профессию, может быть, в социальном плане. Видите как? Научить его каким-то другим в сфере увлечения, работы, интересов. Опять-таки это реабилитация, социальная реабилитация, психологическая реабилитация. То есть дать ему возможность найти свои все психологические ресурсы, поверить в себя, не комплексоваться, как говорится, под этим прессингом перенесенного заболевания. Күнделікті алатын сіздің мемлекеттен жәрдемақы бар ғой? Сол қажеттіліктерді жауып отыр ма? Жоқ, конечно. Әрине. Ол жетпейді. Мүлдем жетпейді. Қазір бәрі қымбаттап жатыр. Ол мықты дәрі ішеді. Ол дәрі асқазанды әсер етеді асқазанға. Оған жаңағы ірімшік керек, сүт керек, қаймақ керек, еттен бұрын мысалы. Екінші топтағы мүгедектердің жәрдемақысын білсеңіз, 90 мыңға жетпейді ең болмаса. Препараты, которые последние атипичные антипсихотики, они заходят на наш рынок, вернее, они заходят к нам, в эту страну заходят, но в бесплатном их формуляре их нет пока еще, к сожалению, Некоторые препараты, которые мы самые первые применяли, Инвека, тут могу сказать, что наладили производство здесь, в Казахстане. Это очень удобно, конечно. То есть люди уже могут его не искать, не покупать. Он сам по себе очень дорогой препарат. А насчет, например, мы потом меняли на карипрозин, на реагилу. Конечно, его я уже покупала в аптеке. Уже мы сами покупали его. Мы его ждали, когда он появится по бесплатному. Но, увы, не было. Но мы не стали ждать, мы его покупали. И сейчас мы новый препарат тоже Abilify, мы его тоже покупаем. Қанша қаражат кетеді
осы ай сайын дәрі дәрмекке шамамен болсын егер нақты суммасын айтқыңыз келмесе? Ну, в принципе, как бы еще в таком более-менее доступном ценовом диапазоне, конечно, идет, но в пределах 60-70 тысяч в месяц уходит на лекарства ребенку. Демек баланың өзіне берілетін. Да, потому что мы даем же, конечно, не только этот препарат, мы даем еще препараты, даем и стараемся витамины ей давать на постоянной основе. Мемлекетке жүгініп көрдіңіздер ме осындай қаржылық жағынан да қолдау қажет екені дәрілердің бұлай тегін берілуі туралы? Ну, вы знаете, вот психоневрологический, который у нас диспансер, он может обеспечивать только с тем, что у него есть. Да. И с тем, что у них есть по бесплатному. Ну, вы знаете, к сожалению, у нас в стране так обстоят дела, что у нас очень много препаратов, которые людям нужны, их нету. Я так знаю немножко общую обстановку, и поэтому в принципе, особых у меня претензий нету. Мне самое главное, чтобы они были в аптеке, чтобы мы могли пойти их и купить. Потому что для здоровья ребенка ты все равно ничего не пожалеешь. Напомню, кстати, такую важную проблему – постановка на учет. Чего боятся, почему не обращаются. Они не понимают смысл этого. То есть есть такие формы или течения заболеваний, когда нужно постоянное наблюдение. Прием дорогостоящих, возможно, лекарств. У нас же хорошо в государстве, у нас эта служба поставлена. Видите как? У нас есть много лекарств, которые бесплатно. А для того, чтобы получать это бесплатно, закон, извините, нужно стоять на учете. Вот основные две причины, почему просто ставят на учет. А отсюда люди просто боятся что каких-то последствий. Но чаще всего это водительские права. Но служба же это учитывает, психиатрическая служба. То есть учитывает это. Если у человека хорошее излечение, нет обострения, не снимают с учета, или же даже будучи на учете, могут позволить управлять автомобилем. Видите как? То есть государство, оно заинтересовано, чтобы люди были активны, но с другой стороны государство, оно должно оберегать этих людей и окружающих оберегать же. Мына жас бала ең бірінші рет әке-шешесі оған зор үміті артып жатыр, я ертең балам үлкен жетістіктерге жетеді. Юридический оқып жатыр, ертең бір әскери адам бола ма. Бір мезетте ода психоз пайда болады, оны жедел жәрдеммен психиатрияға алып келеді, келесі күні әке-шешелері келеді. Әрине оны көреді, және жоқ, болды, біз оны алып кетеміз. Біз оған қарсымыз. Бұл жерде емделмейді. Біз оны барып бейресми түрде емдейміз. Бейресми емдегеннен кейін ешқайда ол жерде ақпарат кетпейді. Ол болашақта әскери адам болады. Болды сонымен. Конечно, медицина не всесильна, правильно? Человек теряет надежду, правильно? И, к сожалению, я своим коллегам, которых я обучаю, психологам, например, я часто так утрированно говорю, подчеркну, говорю так: слушайте, мы проигрываем с вами за душу граждан, проигрываем. Так неправильно, но я их хочу мотивировать тем же этим священнослужителям. Мы проигрываем за души, допустим. Мы знаем, как это сейчас становится. Потому что мы не идем к людям, не идем к гражданам, мало активно проявляем работу. Мы же управляем телом. А почему психикой, душой не управляем? Почему обязательно, если говорить о психике или душе, мы говорим о религии? И в этом плане, я говорю моим коллегам, мы проигрываем. Больше нужно гражданам. Больше просвещать, в школах обучать психологической грамотности, психологической культуре, психологическому или психическому образованности, то есть способности, так же, как и телом, управлять. Видите как? Вот о чем идет речь. Это самое важное, когда мы говорим о психике или душе. Дәл осындай диагнозбен бетпе-бет келген түрлі ата-аналар бар. Түрлі адамдар бар біздің қоғамда. Ол кісілерге не айтасыз? Во-первых, конечно, терпения вам всем большого, надежды, никогда не отчаивайтесь, потому что все равно, кто ищет, тот всегда найдет.
медицина сейчас очень сильно продвинулась и продвигается в этом направлении. Я так думаю, что нужно еще обращаться, очень такая большая помощь идет именно от психотерапевтов. И нужно и ходить не на индивидуальную психотерапию только с одним ребенком, а на групповую, семейную надо ходить. Потому что ребенок находится, именно у него сужается его весь мир вот до семьи, локально. Он больше ни с кем не общается, у него общение теряется. Это все, ну, как в нашем случае, например. И поэтому как бы и психообразование для всех – это очень немаловажно. Ребенок на пути к исцелению. Да. У нее внутри зародилось вот это желание исцелиться. Вот. Девочка волевая сама по себе, она творческая личность, много рисует. Ну, я думаю, что она сможет одолеть этот недуг.